Ақтөбе облысында су деңгейі төмендет, бірақ үш ірі су қоймасында тәулік бойы бақылау жалғасуда. Аймақ бойынша барлығы 11 гидроқұрылыс бар. Тілші тарқатады. Өңірдің Ақтөбе, Қарғалы және Сазды үш ірі су қоймасы 97-98 және 100%-ға толды. Су тасқыны салдарынан облыстың 6 ауданында және Ақтөбе қаласында жергілікті ауқымдағы төтенше жағдай режимі сақталды. Су шайған барлық жерді қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. На территории Ақтөбенской области обстановка стабилизировалась, за исключением. Біздің Ақтөбе облысының аумағында жағдай тұрақталды. Қостанай облысынан Торғай өзені арқылы су ағысы жүріп жатқан Торғыз ауданын қоспағанда бізде Мамыр, Нұра, Белшер сияқты ел мекендерді су басты. Нақтырақ айтсақ, Мамырда 22, Нұрада 100-ге жуық, Белшерде 4 тұрғын үйді су басқан. Сонымен қатар Күйліс және Жайсанбай сияқты елді мекендерге қауіп төніп тұр. Онда жағалауды нығайту және бақылау жұмыстары жүргізілуде. Су ағыны қарқынды жүріп жатыр. Ақтөбе су қоймасының сыйымдылығы 245 миллион текше метрді құрайды. Онда жақында жөндеу жұмыстары басталған. Сонымен қатар нысанда заманауи хабарлау жүйесі бар. Бөгетте тәулік бойы гидроқұрылыстың жай-күйін бақылайтын арнайы датчиктер орнатылған. Шыңғыстау Әбдеев Қазсушар Ақтөбе филиалында 30 жылдан астам кран жүргізушісі болып қызмет атқарған. Жақында еңбек демалысына шығарғанымен су тасқыны кезінде одан көмек сұраған. Тәжірибелі маман ақауларды жойып Ақтөбе су қоймасының бөгетінде екінші бекітпені ашты. Айтпақшы, осыдан кейін зейнеткерге жас мамандарды оқыту үшін ұйымға оралуды ұсынған. 1988 жылы осы су қоймасын қабылдаған уақыттан бері жұмыс істедім, содан бастап арасында былай-былай жаңағы басқа шаруалармен айналысқан кездерім де болды, бірақ қайтып осы яққа келдім. Осында уже 36 жыл болды менің стажым. Менің негізі бастаған шаруашылығым мына жерде суарманы басқардым. Басында мына жердің бәрін откос суарып, мокрый откостарды жаңағы шөп тамырменен бекітіп, су шаймайтын қылып сондай шаруамен араласып. Биыл Ақтөбе су қоймасында бөгетті нығайту жұмыстары басталды. Бұл мемлекетке 500 миллиард теңге шығын әкеледі. Сондай ақ Қарғалы су қоймасын күрделі жөндеуге жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Сазыны қайта құру 2017 жылы өткен болатын. Оның мөлшері алғашқы екеуінен бірнеше есе аз, тек 7,5 миллион текше метр суды құрайды. Өңірде барлығы 4 жаңа су қоймасын салу жоспарлануда. Бұл жер үсті суларының қорын және суармалы жерлердің ауданын ұлғайтуға мүмкіндік береді. На реконструкцию в этом году выделили 539. Биылғы жылы су тасқыны ерте басталды, яғни 27 наурызда, бірақ негізгі қауіп біздің нысандар арқылы 11 сәуірде өтті. Қазіргі уақытта барлық нысандар қалыпты жағдайда. 15 мамырдан бастап бізде вегетациялық суару кезеңі басталады. Ауыл шаруашылығы өнімін өндірушілерге су жіберуді жүзеге асыратын боламыз. Бізде облыс бойынша 11 ірі су қоймасы бар. 1 коммуналдық, 3 республикалық, қалғаны жеке. Бұл ретте облыс прокуратурасы Әйтеке би ауданында Шербаков бөгетін бұзу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғады. Өткен жылы үкімет Алға ауданындағы көсемді күрделі жөндеуге 500 миллиард теңге жұмсаған. Ол да апатқа төтеп бере алмады. Сонымен бірге Магаждан су қоймасының бөгеті де зақымданды. Бөгеттің бұзылу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Ахнет Халлам, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбе облысынан.